Ей, Шрек, әлі отырсың ба сен? Досым, басың істей ма сенің? Бомбалатып отырмын ғой мен. Ай, не істеп тұрсың? Сидіртіп мына жерге қойсайшы, мына жерге. Молда, молда. Баламыздың туған күні құтты болсын, бала шағаларың көп болсын. Мінекей, арамыздағы Сәуле мен Жексенге жұғысты болсын. Бізбен қатар үйленгендердің бәрінің екі үш баласы бар. Неге бізде бала жоқ? Бәсе, сол неге жоқ? Әлде менен жасырып туып алдың ба? Қойшы. Проблема жоқ. Значит, сенде ғой проблема. Сәуледе де проблема. Мүмкін, сізде шығар проблема. Ей, қой, ей, бізде арматура лау ғой. Қойсайшы, ұят болды. Шама қойдым, ей. Қазақта мынандай ырым бар шы: көп балалы ананың дамбалын ұрласаң, балалы боласың деген. Ассалаумағалейкум. Туа алмайтын болсаң, айт, басқа келін іздейік. Жексенімнің уақытын алма сен. Қалаға кетем дедің ба, кетем! Ә, қайдағы пакет? Қайдағы қала? Не айтып тұрсың сен? Күлген ай, теңгелмейтіндей күнмен ай, сүйетінімді білмеді ай. Сәуле деген біреу тәртіпті бұзып жүр дейді ғой. Сазаңды тарттырайын, сүмелек. Ойбай, шешең! Не киіп алғансыңдар, ей? Жоқ, біз ана киімдеріміздің бәрін жуып тастағанбыз ғой. Сол қалған киіміміз осы болды. Осыны киіп алдық. Оның күлген ай, теңгелмейтіндей күнмен ай, сүйетінімді білмеді. Ерегісіп тұр. Ашым бар ғой, артынан болевой қылқындырып ше.